Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Сіздермен бірге тағы да мен, Марио. Достар, бұл Utopia Life'тың 11 бөлімі. Қош келдіңіздер. Енді, достар, алдыңғы бөлімде біз қай жерден тоқтадық? Біз 20 мың подписчик жинадық, сосын интернетке видео салып жатқан жерден тоқтадық. Енді біз алдыңғы серияда біз не үлгермей қалдық? Біз обучение жасап жатқанда соны үлгермей қалыппыз. Енді бітіріп тастайық обучение. Бір жағынан мына жақтан ну, любитель книг дейтін не тұрген задание, соны орындау керек. Задание орындау үшін екі курсты өту керек екен. Енді сол курсты өтіп жатыр қазір. Так, хот дог жеп алды, қарны ашып жатыр екен. Сосын ұйықтап алу керек. Сосын содан кейін барып бізде ақша азайып жатыр, сондықтан соған. Так, енді қазір бізге ақша жіберу керек, 200 бірдеңе ақша жіберу керек. Соны ұмытамыз қазір. Так, бізге ақша жібермей жатыр ғой. Задание орындалды, бірақ бізге ақша жібермей жатыр. Так, қазір жіберу керек деп ойлаймын. Енді курсты бітірейік. Опа, монтаж видео неше қосылды? Так, мәссаған, керемет! Опа, хорошо. Қазір початить етеміз, чаттасамыз қазір. Бірінші тамақ жеп, ұйықтап алсын біздің персонажымыз. Енді қазір бізде 23 мың подписчик, өте керемет. Так, енді не жеп ал дейді бізге? Жеп ал, жеп ал, бәрін жеп ал, бәрін. Сенде бірақ ойындар бар дейді. Мынамен сөйлесейікші қазір. Совместное видео жасаймыз қазір. Так, хорошо. Так, тұра тұр, совместное видео. Так, бірінші қазір совместное видео түсірейік. Мана кеше түсіре алмадық қой да. Нужен друг дейді. Начать запись. Онда записьті бастайық. Енді бірге видео түсіреміз бүгін. Мына кім еді, мына Шымкентскиймен бірге бірдей видео түсіреміз. Өте керемет, достар. Енді бүгін алғашқы кооператив, кооператив дей ма, сондай, короче, коллаборация дейік. Бірақ коллаборация коллаборация емес, өйткені мына Тристанда ма, Шымкентский, Шымкентский дейікші, короче, Шымкентскийде Ютуб канал жоқ сияқты, сондықтан коллаборация ол саналмайды. Так, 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 мынау дейтін. Так, осылай, двунаправленный, низкая, все. Ой, үрме, үрме, ит тағы да үріп жатыр. Аузын жапшы. Далаға үре береді қудыртып. Қайда отырсың сен, ей? А, анау үйіне жатыр екен ғой да. Так, а, жоқ, міне, қайтадан келді. Молодец! Қалай ойландың? Екеуі тұрып алған. Так, тұра тұр. Вступление со спецэффектами. Мәссаған, мынандай да болады екен ғой. Так, бір біріне қарап қойып ойнап жатыр, а. Так, не, саркастический комментарий үйлесіп кетеді ау деймін да. Керемет! Енді бірінші рет Нако сияқты екеуміз видео түсіріп жатырмық. Так, убийственный взгляд, вы повысили уровень. Так, веселый комментарий, веселый комментарий бару керек мына жерге. Опа, керемет, барып кетті. Интерактивный загрузочный экран. Енді, достар, не болғасын, так, не болғасын, совместный видео болғасын, бірдей видео болғасын, сондықтан осындай, короче, қызықты болу керек айтқандай. Приостановить запись. Жақсы, помахать на прощание. Давайте, біз екеуміз, Шымкентский екеуміз, видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар, келесі бөлімде кездескенше. Так, мынау мынау кім? Мәссаған, мынау кім? Ау, ана бізді косякқа тыға беретін адам ба, не, сондай біреу сияқты да. Бізді косякқа тығатын біреу сияқты мынау келе жатқан. Косякқа тыққанда не ғой, короче, мен сөйлесіп жатамын, сөйлесіп жатамын, біздің отношениеміз ондай емес, анау мынау дейді. Опа, интерес 95. Достар, міне, золотая жила тауып алған сияқтымыз енді. Кто-то звонит в дверь. Да, проходите. Так, хорошо. Бізде бүгін пойдешь сегодня со мной в кино? Ну, мне говорят, что это отличная картина. Так, что-то было, біздің ақшамыз суырылып кетті ғой. Түсінбедім. Түсінбедім. Но не болды сонда, ақшаны тартып алып кетті ғой кәдімгідей. Ұялмай. Ал қазір біз досымыз екеуміз айтқандай, алдыңғы бөлімде бір жаққа барып келу керек дедік қой біз. Енді барып келейік енді. Енді босқа қайта қайта отыра бергенше, бір жерге барып келейік. Кіммен? Мана шашы ұзын бір жігітпен барып келу керек. Бізді косякқа тая беретін қайда, ондай да болады екен, достар. Жалпы барып тұру керек қой арасында киноға. Сондықтан барып келейік қазір. Так, совместное видео түсіру. Поговорить о фильмах. Сосын қазір үйге бар. Наконец-то вышел Бэтвумен. Бэтвумен дейді. Ну, қайта жаман келеді екен, дауысы кәдімгідей жаман шығып жатыр. Күлгенге қасқа. Опа. Мына жерде бір қыз тұр ғой. Так, былай қарайықшы. Опа, Зоя. Запирайся, учу. Мне хотелось бы арендовать яхту, не знаю, возможно ли это. Поговорить о фильмах. Енді фильмдер жүргесін жерде. Так, онда біз қазір ақшаны жақсы көресің бе сен? Сөйлесіп көрейік қазір. Ақшаны жақсы көре ме екен? Говорят, счастье не купишь. Бақытты сатып алмайсың дейді, бірдеңе бірдеңе дейді, короче. Поговорить о фильмах, поговорить о YouTube. YouTube'ты жақсы көресің ба? Мәссаған. Как много видео ты загрузишь, у тебя много подписчиков. О, бізді таниды ма не? Бізді танитын сияқты. Бізді танитын біреу сияқты. Теперь можно друг друга. Тебе стоит уделить большое внимание комментариям подписчиков. А, бізді таниды екен да, ну? А, бізді таниды екен жалпы. Можешь представить себе жизнь в космическом особняке? Наверное, бірдеңе деп жатыр, короче, түсінбедім. Так, поговорить. Ойын, яхта туралы әңгімелесейік. Яхта — это место, куда ходят люди, моды, гламур, так, бірдеңе, бірдеңе. Енді сен қазір менің видеомды көрсең, ойынды жақсы көру керексің, сондықтан қазір сұрақ мәссаған. Так, жарайды. Так. Музыка. Музыканы кім жақсы көрмейді, достар? Сөйлесіп көрейік тағы музыка туралы. Мәссаған. Десе меня за игру инструмента. О славе. Славаны жақсы көресің бе сен? Не, болды. Болды, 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 болды. Түсіндім, түсіндім, түсіндім. Сенің намерениеңді бәрін түсіндім. Артында досты қарап тұрсың, қарашы. Так. Мына досым екеуміз бір жерге келдік, короче, түсініксіз бір жерге. Фото түсіп жатыр ма, бірдеңе сияқты, да? Так, войти в зал. Записать для видеоблога. Видеоблог түсіріп жіберейік досым екеуміз. Так, большой привет, ана далаға қарап тұр. Ей, досым, мәссаған. Так, батарея камера почти раз раз бастамай жатып, уже бітіп жатыр міне. Так, саркастический комментарий басып жіберейік. Сосын, о, келістіріп кетті, да? Келістіріп кетті, енді вы знаете, вы не знаете, что сказать. Веселый комментарий. Енді білмейтін жерде веселый комментарий бару керек. Так, барды. Изображение размыто. Комментарий, смешной комментарий тоже. Так, барды, керемет. Енді вы говорите не очень интересную тему. Так, счастливое выражение дейік. Опа, келді. Келісіп кетті. Енді у вас отличный фон. Не смешной комментарий. Так, мынау да үйлесіп кетті. Енді вы собираетесь помахать на прощание. Давайте, до свидания. Бля. Да-ля-ля. Так, займусь им, когда приду домой. Жақсы, енді біз киноға барайық. Войти в зал. Войти, войти в зал. Уже 25 мың подписчик болды бізде. Енді келесі екі сериядан кейін мүмкін 50 мың подписчикке жетіп қалармыз. Енді бір хайп, хайпты схватить ету керек, хайп ұстап алу керек. Сондықтан бір жерге отырайық, досым екеуміз. Хайпты ұстап алу керек, сосын жібермеу керек вообще оны. Так, бір қыздың қасына отырып алдық. Жалпы алдында бөлімде бүйтіп сөйлесуге болады ма адамдармен? Так, поговорить о YouTube. А, отырып алып сөйлесуге болады екен, да? Так, шақырып алып налтып тұр мынау, қуа ма? Е, кетші, кетші бар онда. Шыныма тимей. Шақырып алып не деп отырсың? Мен киім, қандай киім кисе де мейлі емес пе? Солай емес пе, достар? Мен мысалы тәпішкемен киноға бара беремін, кинотеатрға мысалы. Аяқ киім, туфли киіп бармайсың ғой енді, әрине. Әрине, кеды анандай мынандай кию не обязательно мысалы. Даже, может быть, тойға да киіп барармын мен тәпішкені. Маған мейлі, шынымды айтсам. Так, купить игру на Amazon On. Ойын сатып ал дейді айтпақшы бізге. Ойын сатып алу керек сол. Так, енді монтаждап тастау керек қазір видеоблогты. Видеоблог. Так, монтаждап тастайық, сосын қазір ойын сатып алу керек бізге. Опа, былай, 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 былай. Мәссаған, полностью кетіп қалды да. Керемет, базар жоқ. Базар жоқ, базар жоқ. Так, счет. Монтаж видео 39. Экс, о, продакшн, 11-ге жеттік, керемет. Так, здравствуйте, мой компьютер сломался, я не могу. Что ты отлично в этом можешь? Жақсы. Геймплей, 120 бірдеңе. Как дела? Через несколько выйдет новая модель телефона с очень удобными настройками. Для ютуба тебе стоит это мероприятие, чтобы быть в курсе промышленных. Хорошо. Ол дейтін қашан шығатын ойын екен сонда? Ол дейтін қашан болатын мероприятие? Ертең мүмкін барып қалармыз оған да. Курьерская доставка Алиет. Так, не болды деді мана. Бір мероприятиеге шақырды ғой, не мероприятие ол дейтін. Ол маңызды емес қазір, енді бүйтіп тастайық. Қашан болады деді. Бүгін бола ма екен или? Енді қазір видеоны түсіріп тастаймыз да, бірдеңе қылу керек. Открывается с талантом. Геймплей түсіріп тастайық. Мәссаған, бізге бірдеңе сатып ал дейді. Қазір онда бүйтейік қазір. Мынаны басайық. Так, таратып переодеться. Жоқ, бармайсың дейді. Олай емес екен, достаньте новую. Так, видеоблог екеуі салынып жатыр, уже 27 мың подписчик екен бізде. Қазір енді жұмыс жасап келейік. Нені сатып алайық та, сосын қазір Тристанды үйге шақырып, совместное видео түсіріп тастау керек. Шымкентский қайда біздің? Или Дэшон шақырамыз да, Дэшон. Дэшон кішкене көңілдірек сияқты да, менің ойымша. Дэшон кішкене молодец жігіт сияқты, жалпы базар жоқ бала сияқты. Былай енді Марионың дауысы естілетін сияқты, персонаждың дауысы шаршап кеткен. Онда қазір тез-тез бол, тез-тез жүгір, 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 ұйықтап ал. Сосын қазір Тристанды үйге шақырып аламыз да, сосын бірге видео түсіреміз. Тристан қайда? Мә, Тристан емес, Дэшон. Ту, олай емес, тұрады. Чат етпей қой. Так, жоқ, рахмет. И нам нужно... Пүф! Налдып кетті, не деп шіртіп кетті қасқа? Так, Тристан, сен мында кел үй жаққа. Үйге шақырдың ба? Қазір сенімен видео түсіру керек бір. Ах, не істеп отырмын мен? Бас. О. Пригласить домой үйге шақырайық. Иду, дейді. Кел шол. Так, хорошо. Енді совместное видео түсіруіміз керек қазір. Неден түсіреміз? Неден түсіреміз, неден түсіреміз? Енді айтқандай, мына кооперативті бастайық. Яғни мынаны жалғастырып тастайық. Мына записімізді. Жақсы, настройки бәрі келмеді. Енді видео екінші серияны түсіріп тастайық. Сосын адамдарға өте керемет ұнап жатыр екен. Кооперативтер өте қатты ұнап жатыр. 95 интерес. Вы представляете, 95 адам. Мә, 95% интерес. Вы начали запись. Так, приветствие. И ойын результаттары деймін. Так. Мынау сәйкес келу керек. О, сәйкес келіп кетті. Енді вы нашли пасхалку. Мынауша. Мынаны тыңдашы ал. Это сарымен белгіленіп тұр да. Загрузочный экран с советом. Советпен бірдеңе бірдеңе дейді. Саркастический комментарий. Сарказмдық комментарий. Вы нашли тығылып жатқан затты тауып алдыңыз дейді. Веселый. Көңілді комментарий. Так, интерактивный загрузочный экран. Смешной комментарий. Артымызда қарап тұр ана шымкентский. Нейсің, меме түсірмейсің ба? Деп жылайын тұрған сияқты, түрінен қарасаң. Жылайын тұрған сияқты. Так. Енді түсіріп тастадық видеоны, енді көрейік интерес қандай болатын. Содан кейін, так, вижу, видео не сделано. Ля-ля-ля-ля-ля. Білем, жасалмаған, сондықтан мәссаған. Тәуір, хорошо кетші бар. Так, былай, былай, былай. Сенің 120 долларыңда да. Вау, тағы да 93. 93%. Бізде керемет. Исправлять. Вы зависайте, сойдет. 30 мың подписчик болыпты, достар, өте керемет. Так, мәссаған, біз уже ұйқымыз келіп жатыр екен. Ұйықтап ал онда. Ұйықтап ал, ұйықтап ал, ұйықтап ал, сосын пунш ішіп ал, пунш ішіп ал, сосын хот-дог, сэндвич жеп ал. Так, тамақ, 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 тамақ жеп ал. Молодец. Так, енді сэндвич тағы. Сэндвич же дедім мен саған. Сэндвич жеп ал қазір, опа. Уже просмотр нормально жиналып жатыр. Так, пунш, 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 пунш. Просмотр уже 6000 дейді. Мәссаған, молодец. Біз уже дамып келе жатырмық ютубер ретінде. Уже мына шашы ұзын абалақ сабалақ бірдеңе келіп қайтайта біздің компьютеріміз ойнап жатыр да. Ойнаса ойнасын. Ойнаса ойнасын. Так, енді қазір фотографированные. Бірдеңе бірдеңе дейді. Так, онда қазір біз мынау неге кетіп жүр? Менімен кооператив түсірмейсің ба не дейді да? Так, бол, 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 бол. Сосын жұмыс жасап келу керек бізге. Так, 20. 20 доллар пока что. Опа, біздің уже заработогымыз, ютубтан заработок нормально шығып жатыр. Енді бір ойынның ақшасы шығады екен, нормально. Енді мыть, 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 мыть. Жұмыс жасап келу керек тағы да. Мынаны жасап кел. Сосын сол екі жұмыс жарайды, жарайды. 400 мың просмотр, 407, 408 мың. Яғни енді жайлап-жайлап көтеріліп кетіп ютубер ретінде 31 мың подписчикке бізде бір күні жетерміз. Достар, бізге де берсін. Того, как играю, біз неде жеп алып, опа! Бізге Никасофт Xbox керек дейді. 300 доллар беремін дейді саған. Опа, соған. Нет, спасибо. Жоқ, рахмет. Опа, біз уже нені бітіріп тастадық, сценарий. Постпродакшн көтерілді, нормально. Енді бітіріп тастадық. Так, открыть. О, жұмысқа кетіп қалған екен. Біз қайда кетіп қалдық па? Жұмысқа кетіп қалған екен. Так, қайттан кетеді қазір. Мәссаған. Енді бармай қалдым ба не? Передумал, да? Хорошо, початиться етіп ал. Ариэльден басқа енді адам жоқ қой сен сөйлесетін. Так, енді қазір біз, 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 біз выберите игру. Получение кооператив. Так. Так, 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 тұра тұр. Сен не түсіремін дедің? Так, бізде бар ма екен Никасофт 360? Жоқ екен. Жоқ екен, сатып алайық па? Ақшам жете ма екен? Никасофт, Никасофт, Никасофт. Ебона мать. Епона мать деген сияқты, кім сияқты, брейн дейтін сияқты, бізде ақша жоқ екен оған. Жарайды, жарайды, жарайды. Енді 500 ақшаны құртамыз ба? 500, опа, любитель книг орындаппыз біз уже 80к дейді. 80к орындаптық. Енді любитель книг тағы да үшеуін. Қайтадан аналар қайтайда біздің үйімізден шықпайтын болып кеткен екен. Так, енді Тристанмен түсірейікші. Шымкентский қайда батсың? Ойбай. Совместное видео. Бірге видео түсіріңдер екеуін. Нужно делать больше видео. Видео салу керек дейді. Я, жарайды, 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 түсіндім, түсіндім, түсіндім. Ойларыңды түсіндім. Енді тағы да бір кооператив түсіріп жіберейік, сосын достар, серияны аяқтайтын уақыт келген сияқты. Мүмкін қазір неше минут болды екен, көру керек қазір. Бірақ енді көруге мұрша жоқ. Өйткені қазір бүйтіп жауып тастасам, тағы да қиып тастау керек оны. Бұда проблема болады. Сондықтан не істемей ақ қояйын. Біртүрлі болып кетер. Маған проблема керек емес, артық проблема. Сондықтан өйтіп істемеймін, қарамаймын да. Короче, как пойдет, так пойдет дейді ғой. Так, енді вы повесили счастливое выражение, нормально барады. Нормально кете береді. Енді экран, советтер мен экран дейді. Саркастық комментарий любой жерге бара береді. Міне, айтқандай, любой жерге сәйкес. Выбыли 20 врагов. Победный крик осы жерде үйлесіп кететін сияқты да. Аха, сәйкес келді. Енді внутриигровое видео. А, мына тұр екен ғой. Даланы қарап тұрмын. Удалить. Енді попрощаться ету дейді, попрощать, помахать на прощание. Енді видео салына берсін бізде. Біз жайлап серияны аяқтаймыз мүмкін, или бірінші тамақ жеп алайық қазір, содан кейін. Так, опа, бірінші монтаж деп ал дейді, монтаж деп ал дейді бізге. Монтаждейік онда, монтаждейік, монтаждейік. Так, былай сәйкес келмей қалды, былай да сәйкес келмей, о, ойбай, былай да келмей қалды. Енді көрейік қазір. Интерес, интерес, интерес. 89, 89, 89, нормально. Енді 70, 70-тен астық қой әйтеуір. Главный, главный, бастысы 70-тен астық. Енді, опа, неутомимый автор орындаптық мына жақта. Енді 11-уровеньге келіп қалдық, керемет. Енді тамақ жеп ал мына жаққа. Энергетик, газировка, потом тағы, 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 тағы. Ал, достар, серияны аяқтауға уақыт келген сияқты. Сіздермен бірге болған мен, Марио. Достар, лайк басып, коммент қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Достар, келесі бөлімдерде кездескенше, қош сау болыңыздар. Так.